Талдықорғанға атақты ақ жауын келді. Камералық оркестр жетісулықтың дармандарын әуезді ән көңіл қылын шерткен күйлерімен қуантты. Қос шектен күмбірлей шыққан ұлттық үн үйлескен кеш ұлы дала деп аталды. Тәуелсіздіктің 30 жылдығына арналған шарада шығармашылық топқа белгілі күйші композитор Сәкен Тұрысбек жетекшілік етті. Қосшектен күмбірлей шыққан алғашқы туынды әпсәттен ақ ет жүректі елең еткізе салды. Ақылдының сөзіндей болған ойлы күйді тыңдарман қауым ұйып тыңдады. Жетісулықтар ұлттық үнді өнерді сағынып қалыпты. Ақжауын жетісулық тыңдармандарын бірден ескі есті туындылармен қуантты. Сәкен Тұрысбековтың ұлы дала қоңырқас күйлерінен бастау алған кеш Тәттімбет Құрманғазы, Жантөре және халық күйлерімен жалғасты. Әуеннің әуезді шығуына көркемдік еткен белгілі күйші Сәкен Тұрысбеков болды. Композитор кезінде көңіл толқынын көпшілікке танытқан еді. Жүрек қылын шертіп, көңіл пернесін дөп басқан туынды әлі күнге еңкеген кәріден еңбектеген балаға дейін құлақ тұрып тыңдайтын күйге айналған. Сонда амандығыға жүзілі болғандай батал Сәкен осы Алматы облысынан құрсын өз оркестрінді. Деп сол кісі демеу жасап, медеу беріп маған. Енді міне Ақжауын оркестрде құдай қаласа, осы Алматы облысының жаңағыдай бір академиялық мемлекеттік оркестр болатынына сенімім мол. Ақжауын камералық оркестрі 1997 жылы ұлттық ансамбль болып Алматыда жұмысын бастаған еді. Кейін үлкен ұжымға айналып, еліміздің мәдениет пен өнерінің дамуына үлкен үлесін қосты. Ұлттық үнмен төленөрді дәріптеп жүрген шығармашылық топ биылдан бастап Алматы облысындағы Сүйінбай атындағы облыстық филармониясы құрамына енді. Аз уақыт ішінде Ақжауын алыс жақын шетелдік тыңдармандарын мойындатып үлгерді. Жапония, Қытай, Моңғолия, Франция, Германия, Украина сияқты елдерде ең үздік сахналарда өнер көрсетіп қайтқан. Бүгінгі өтіп жатқан концертіміздің мақсаты, бұл деген енді бәрімізге мәлім, осы тәуелсіздік еліміздің 30 жылдығына орай, Жамбыл бабамыздың 175 жылдығына орай, соған арнайы ұйымдастырып отқан концертіміз. Негізі енді бұл Ақжауын оркестрдің өзі Алматы қаласында орналасқан филиал ретінде, бірақ осы Талдықорғанның жұртына келіп, міне екінші рет келіп концертін беріп отыр. Заманауи үн ұйқасымен әр ғасырдың әр заманының өзіне тән саз иірімдерімен айшықталған туындыларға көрермен бағасы биік. Тоқтаусыз шапалақ соққан көпшілік шығармашылық топқа ерекше ықыласын білдірді. Атақты Сәкен Тұрысбековтың концертіне мен бүгін алғаш рет келіп отырмын. Өз көзімен осы кісінің жазған күйлерін, шығармаларын тамашалап отырмыз. Мың естігеннен бір көрген артық деген осы шығар. Маған қатты ұнап жатыр бүгінгі концерт. Келгеніме өте қуаныштымын. Ақжауынның кезекті концерті ел тәуелсіздігінің 30 жылдығына арналды. Ұлы дала деп аталатын шығармашылық кеште тек ұлттық рухта өндер шырқалды. Камшат Мухаммеджан, Қайрат Қазтұрғанов, Жетісу арнасы, Талдықорған.